Жұманы себепсізден себепсіз қалдырудың қателігі. Усама ибн Зейд радиаллаху анху жеткізген хадисте Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллама былай деді: «Мен тарака саласа жумуатин мин гайри узрин кутиба мин аль-мунафиқин». Жұманы, яғни жұма намазды ешбір себепсіз үш рет қалдырған адам мунафиқтардың, яғни екіжүзділердің қатарынан болып жазылады. Абдуразақта және Табараниде жеткен хадис, хадистің сенімділігін Аль-Бани растаған. Басқа бір хадисте Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллам келесідей айтқан: «Мен таракал жумуата саласа марратин тахауна биха табаа Аллаху аля қалбихи». Кімде кім жұмаға салғырт қарап, оны үш рет қалдыратын болса, Аллах тағала ол адамның жүрегіне нұр басады. Термизиде, Абу Даудта, Насаиде, Ибн Маджада, Ахмадта және Даримиде жеткен хадис, хадисті Имам Аль-Бани сахих деген. Осы хадисті үлкен ғұлама Аль-Мубаракфури рахимахулла былай деп түсіндірген екен. Айтады: «Қаулуху таба Аллаху аля қалбихи, әй хатама аля қалбихи биман'и исалил хайри илейх». Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах тағала ол адамның жүрегіне мөр басады деген сөзінің мағынасы, яғни ол адамның жүрегіне ешбір жақсылық жетпейтіндей етіп мөр басылады, бұғатталады, тосылады деген мағынада.